мемлекет басшысы қорғаныс министрін қабылдады нұрлан ермекбаев жоғарғы бас қолбасшыға қарулы күштердің әскери және жедел даярлығы туралы есеп берді қасым жомарт тоқаев ел әскерін дамытуды жоспарлау кезінде мемлекеттің қаржы экономикалық мүмкіндіктерін ескеруге баса мән берді сондай ақ әскерді жаңғыртуға әскери комиссари... комиссариаттар қызметін автоматтандыру және цифрландыру қажеттігін атап өтті бұдан кейін президент самұрық қазына ұлттық әл қорының басқарма төрағасын қабылдады ахметжан есімов қор биыл наурызда дәрігерлер полиция және әлеуметтік сала қызметкерлері үшін 6 миллион бетперде алуға қаржы бөлгенін айтты сондай ақ қасым жомарт тоқаевқа денсаулық сақтау министрлігімен бірлесе атқарған жұмыстары туралы баян етті жүз жедел жәрдем көлігі мың оттегі концентраторы елу өкпені жасанды желдету аппараты мың импульсті оксиметр және үш мың вирусқа қарсы авифарир дәрісі сатып алынған ал енді елбасының тар, тапсырмасына сәйкес нұр Султан және алматыда салынатын жұқпалы аурулардың алдын алу және бақылау емханаларының құрылысына қаржы бөлінетінін жеткізді